1994 жылдан бері әлемнің жүзден аса мемлекетінде қазан айының алғашқы жексенбісі мұғалімдер мен білім беру саласы қызметкерлерінің кәсіби мерекесі болып белгіленген. Кей мемлекеттер бұл мерекені 5 қазан күні атап өтеді. Біздің мемлекетімізде де бұл мереке қазан айының алғашқы жексенбісіне белгіленген. Мереке қарсаңында оқушылар өздерінің ұстаздарына жылы лебіздерін білдіріп, құшақтарын гүл шоқтарына толтырады. Нұрзия Нұрымқызы саналы ғұмырын ұстаздыққа арнаған жан. Еңбек жолын Қатардағы мұғалім болып бастаған ол, кейін мектеп директоры болып бірнеше жыл аянбай еңбек етті. Солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданының Қырғамыс негізгі мектеп 8 жылдық болды. Сосын негізгі мектеп, орта мектеп, енді мектептің жетістіктері өте көп. Аудан көлемінде, облыс көлемінде үздік аттестат, алтын белгі бәрін алған мектеп, бірақ енді бала тапшылығына байланысты қас шағын жиналған мектеп болып қалды. Енді мен осы нені пайдалана отырып өзінің бірге істеп зейнетке шыққан ұстаздарымды атап өтіп, мектептің сол дәрежеге жеткен ұжымның арқасында, солардың еңбегінің арқасында енді соларды атап өтейін деп осы мерекеге қарсаңында оларға табыс деп зейнетке шыққан ұстаздарымыз Раушан Баттарқызы, математика пәнінің мұғалімі, Мағжан Айтжанқызы бастауыш сыныптың мұғалімі, Шәмсу Серкешқызы бастауыш сыныптың мұғалімі, Роза Кенесарықызы, Жадыра Тоқанқызы математика пәнінің мұғалімі, сондай мықты мұғалім облыс көлемінде, Ләзім Көлбайқызы, солардың бәрінде осы мерекемен құттықтаймын, өзім істеген ұжымды да құттықтаймын. Тек енді жас жеткіншектерге білім саласында жетістіктерге жетіп, біздің енді артымызға кір келдірмей, абыройымызға жүре берсін, денсаулық тілеймін, немере жиендерінің қызығын көрсін. Нұрия Нұрымқызын ұстаздардың төл мерекесі қарсаңында шәкірті педагог Көкшетаудағы нөмірі 10 мектептің директоры Жанар Қайратқызы Жүсіпбекова арнайы құттықтай келген. Ол алғашқы ұстазына жылы лебізін білдіріп, құрмет көрсетті. Қымбатты Нұрзия Нұрымовна, ең алғашқы ұстаздарымыздың бірі сізсіз. Ең алғашқы сіз бізге өмір жолында осы сынып жетекшіміз болдыңыз. Біраз нәрселерге жақсылыққа үйреттіңіз, тәрбиеледіңіз, сондықтан оны әрине біз ешқашанда ұмытпаймыз. Біраз жылдар өтіп кетті, біз де міне орта жасқа келіп қалдық. Соның өзінде де біз ешқашанда сізді есімізден шығарған емеспіз. Бүгінгі күні міне ұстаздар күні мерекесінде әдейі арнап сізге келіп, сізді құттықтап, ұстаздар күнінде тек қана жақсылық тілегім келеді. Осы біздің қазіргі мынау жеткен дәрежеміз, осы жетіп жатқан жетістіктеріміз сіздің арқаңызда, өйткені білімді, тәрбиені сіз бердіңіз бізге, сіз сусындаттыңыз. Сондықтан да ең алдымен үлкен алғыс білдіргім келеді және мерекемен сізді құттықтаймын. Енді біріншіден рахмет, осылай елеп ұстазым, алғашқы ұстазым деп келгеніңе. Мен не тілеймін саған, мектепте сондай бір өнегелі, сондай тәрбиелі, әжеңнің тәрбиесін көрген, ата-ананың тәрбиесін көрген, сондай оқушы болдың, үздік оқушы болдың, сондай активист қыз болдың. Мен айтайын, осы басқарып отқан ұжымыңда тек жетістіктерге жетіп, мынау коллектив ұжымың сені алға көтеретін болсын. Отбасында балаларыңның қызығын көріп, жолдасың екеуің аман сау, денсаулық мықты тілеймін. Ұстаздар күні мерекесі қарсаңында мұғалімдерге құрмет көрсету дәстүрге айналған. Бұл мереке қарсаңында оқу орындарында түрлі мерекелік шаралар ұйымдастырылып, үздік ұстаздар марапатталады. Қарғамыс негізгі мектебінің түлегімін. Сол жерден мектепті бітірдік. Нұрзия Нұрымовна бізді шығарып салды. Ал енді Нұрзия Нұрымовна біз кеткеннен кейін, енді 9-ды бітіріп кеткеннен кейін, колледжға түскеннен кейін бұл кісі сол негіз Қарағамыс негізгі мектебінің директоры болды. Біраз жылдар бойы ұжымды басқарып жұмыс атқарды. Өзінің еңбегін адал жасаған ұстаздардың бірі бұл кісі. Сондықтан бүгін міне зейнетке шығып, ол кісі өзінің жаңағы үлгісін бізге үлгі қып көрсетіп отыр. 76 жылы Ресейден келгем, содан бері осында зейнет қырмын. Математик болып істеген Краснофлотск университеті мектепте 40 жыл жұмыс істедік. Одан кейін міне осы үйге келгеннен бері көршіміз Нұрзия рахмет, и қуанып отырмын. Негізі біз пенсия кеткеннен кейін жігіміз демейді, мынандай оқушылар бола берсін,
қуанып отырмыз осында жеттіктерге. Сіздерге де рахмет, осындай келіп елеп, қалған өмірімізді қуанып отырамыз, бұл бізге тарих беріп отыр. Алдымызда келе жатыр біздің төл мерекеміз. Сол күндерін мен бәрі күллі мұғалімдерді, әріптестерімді құттықтаймын. Тілейтін денсаулық, аспан ашық болсын, осындай оқушыларымыз болып ұмытпасын. Келе беріңіздер. Ұстазға құрмет көрсету мұғалімдер мерекесі қарсаңында ерекше сый-сияпат жасау бүгінде ұрпақтар сабақтастығына айналғандай. Жанар Қайратқызын өз шәкірттері де құттықтап, әдемі тілектерін жеткізді. Сәлеметсіз бе? Жанар Қайратқызы, осы мектептің ұстаз қауымдары, сіздерді дүние келе жатқан ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Жұмыстарыңызға табыс, отбасыларыңызға бақыт. Осылай мәртебелеріңіз арта берсін. Осы мектептің сенші асының атынан сізге осы гүлді тапсырамыз. Рахмет. Рахмет. Рахмет, балалар. Жақсы. Қуаныштымын. Рахмет. Көкшетау қалалық нөмірі 10-шы мектеп оқушылары мұғалімдер күніне орай ұстаздарын төл мерекелерімен құттықтауға әзірлік үстінде. Әнмен би дайындап, өлеңдерін мәнерлеп оқуға дайындалуда. Сабақтан еш қалмаймыз, сонда гүлдей жайнаймыз. Ұстаздардан үйреніп, биіктерге самғаймыз. Ұстаз деген бір тұлға, ең қадірлі мамандық. Мұғалім мен ұстазға біз тілейміз амандық. Жанымды менің жайнатып, бағыған өзім мұғалім, өзім биге танатып, өзім биге шығақым. Білімін құйған санама, ұқсайтын асыл анама. Мектептегі бар ұстаз лайық ең зор бағаға. Ұстаздар қауымы биылғы жаңа оқу жылының қашықтан емес офлайн ұйымдастырылғанына дән риза. Бала денсаулығы біз үшін әрине маңызды, дегенмен білімде өз деңгейінде берілуі тиіс дейді олар. 2020-2021 жыл ұстаздар қауымы үшін де ата-аналар үшін де оңай жыл болған жоқ. Өйткені біз сіздермен қашықтықтан оқыдық. Алайда биыл пандемияның кезінде болса да, білім министрлігінің берген рұқсатының арқасында біз офлайн режимге өтіп жатырмыз. Қазіргі кезде оқушыларымызбен тікелей бетпе-бет сабақ өткізіп жатқанымызға қуаныштымыз. Себебі кез келген білім өзінің нәтижесін тек қана оқушы өз алдымызда болған кезде көрсете алады деп ойлаймын. Соған біз ризамыз. Әрқашан барлығымызға балаларымыз да өзімізде аман болуын қалаймын. Алда келе жатқан үлкен мерекеміз бар, ұстаздар мерекесі. Осыған байланысты бүгін бүкіл Қазақстан ұстаздарын, Ақмола облысының ұстаздарын, біздің өзіміздің ұжымымыз, номер 10-шы орта мектебінің ұстаздарын алдағы мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге денсаулық, толағай табыс тілеймін. Мерейлі мерекелеріңіз құтты болсын. Адам бойындағы ең асыл қасиеттері ізгілік пен білімділік дейтін терең мәнді сөз бар. Ал адам жынына осы асылды дұртушы мұғалім. Құрметті ұстаздар, мен сіздерді 10-шы мектеп оқушыларын атынан мерейлі мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге тек қана бақыт, денсаулық және бар жақсылықты тілеймін. Дорогая Жанар Каратовна, мы вас поздравляем с Днем Учителя, желаем вам здоровья, счастья и успехов в работе. А также, дорогие учителя, поздравляем вас с праздником. Спасибо за то, что вы ведете нас по верному пути в страну знаний, мудрости и добра. Пускай ваша работа всегда вам будет в радость, а все ученики вас ценят и уважают. Желаем вам крепкого здоровья, счастья, успехов и всего самого хорошего. Ваш скромный труд цены не знает, ни с чем он не сравним, и все с любовью величают вас именем простым. Учитель, никто ж его не знает. Простое имя это, что светом знания озаряет живую всю планету. И все живую всю планету. Мы у вас берем свое начало. Вы наша жизнь и цвет. И пусть года, как свечи тают, нам не забыть вас. Нет. Наверное, иногда вам, дорогие учителя, кажется, что мы не ценим ваш труд. Но это совсем не так. Мы знаем, что профессия учитель самая сложная на свете. Ведь учитель – это не просто профессия, это призвание, это миссия на нашей планете. И мы хотим, чтобы ваша миссия продолжалась долго, а ваша работа приносила вам только удовольствие. С Днем Учителя! Ұстазға құрмет шәкіртке міндет, мұғалімге деген құрмет қашанда биік тұрмақ. Мұғалім мамандығы барлық мамандықтың анасы демекші, ұстаз алдынан тәрбие алмайтын жан жоқ. Ұстаз берген тәрбие әрбір жанның өміріне жол сілтер шамшырақ сынды.
Mm-hmm.